Бүгін бүкіл әлемдік донорлар күні. Дүниежүзінің әрбір үшінші тұрғыны ғұмырында кем дегенде бір мәрте қан құйдыруға мәжбүр. Сондықтан бұл ақсыз қан тапсырушылардың құрметіне арналған айрықша күн. Осыған орай Астанадағы трансфузиология ғылыми өндірістік орталығында аналарымыздың өмірін сақтап қалу үшін қауіпсіз қан атты мерекелік шара өтті. Оған жыл бойы үздіксіз қан тапсырып, талай адамның өмірін сақтап септігін тигізген белсенді донорлар қатысты. Ал аталған мекеменің ұжымы өмір беретін адамдар үшін қан тапсырыңыз деген ұранмен ана өлімінің алдын алу және бала денсаулығын сақтауға қол ұшын берген ақсыз донорларды арнайы құрмет қағаздармен марапаттап сый тарту етті. Десек те, атаулы күннен кейін де қанға деген зәрулік бітпейді. Біз денсаулығымыз жақсы болса, әркезде қан тапсыруға әзірміз, дейді донорлар. Ана өмірін сақтау, қауіпсіз қан деген тақырып болғандықтан, елбасының жолдауында айтылғандай, ана өміріне, анаға деген қамқорлық халық арасында ерекше болу керек. Сондықтан біз енді 0112 әскери ұжымы осындай қайырымдылық, адамгершілік іске әрқашанда қатысуға дайынбыз.